көне тарихи мен мәдениеті бар Қытай Халық Республикасының біздің Қазақстан Республикасы іргелес көрші жатқан мемлекет болуымен қатар өздеріңізге белгілі біздің дипломатиялық қарым-қатынастарымыз кейінгі жылдары 1992 жылдан бері басталған еді. Осы жылдар арасындағы ел басшыларының қол қойған 40-қа жуық құжаттар бар. Міне сол құжаттардың өмірімізде дамуы мен оның іргелес жатқан елдердің қарым-қатынасын нығайту барысындағы Республика Сыртқы істер министрі Тоқаевтың Қытай Халық Республикасына алғашқы ресми сапары. Сәт сапар саған Алматыдан Ақмолаға бет бұрған ұлы көш. Тілеуқабыл Мыңжасар Болат Нүсіпбеков хабар агенттігі. Қатарда әскери борышын өтегендер қандағардан қорықпайды. Кеңестік кезеңнен қалған бұл жауынгерлік нақыл әлі күнге өміршеңдігін жойған жоқ. Ирактағы соғыс Евразиядағы қақтығыс аймақтары мен бұқаралық ақпарат құралдары мәселесін Алматыда басталған 2-ші Евразия медиа жиынының алғашқы күнін талқыланып басты тақырыбына айналдырды. Тарихымыз мақтаныш, бүгініміз нық қадам, болашағымыз кемел.